Бүгін Қырғыз елінде парламент сайлау өтті. Сайлауда ұйымдастыру үшін алғаш рет биометрикалық мәліметтің көмегімен сәйкестендіру жүйесі қолданылды. Оны жинақтау жұмыстары елде бір жыл бойына жүргізілген. Бұл сайлаудың әділ әрі ашық өту үшін жасалған. 14 саяси партияның қайсысы көп дауыс жинайтыны 3 миллионға жуық сайлаушының қолында. Парламент сайлауын өткізу үшін 2400-ге жуық сайлау учаскесі ашылды. Оның 36-сы Қырғызстаннан тыс жердегі дипломатиялық миссиялар мен елшіліктер аумағында орналасқан. Сайлаушылар тізімінде 2 миллион 700 мың адам. Олардың барлығы дауыс беру үшін биометрикалық мәліметтер өткізгендер. Осыған қарамастан кейбір адамдар өздерін тізімнен таба алмапты. Бір әжей биометриялық мәліметтерді тапсырғандығын айтты, алайда жүйе ол адамды таба алмады. Сондықтан ол үйіне барып, түбіртекті әкеліп, пин-кодты енгізгеннен соң ғана анықтады. Сайлаушыларға сәйкестендіру жүйесі Қырғыз елінде алғаш рет қолданылып тұр. Сондай-ақ, онлайн тәртібінде нәтижелерді бірден санайтын электронды жәшіктер де бірінші рет пайдаланылды. Сондықтан билік өкілдері сайлауға дейін техникалық келеңсіздіктер болып қалуы мүмкіндігін ескертті. Орталық сайлау комиссиясының мәліметі бойынша шағымдар барлық өңірлерден түскен. Техника атты техника, одан әртүрлі келеңсіздіктер болуы мүмкін. Оған дайын болуымыз қажет. Сайлауды ашық өткізу үшін қосымша тексерулерге қаржыны аямауымыз керек. 50-ге жуық саяси партияны сайлауға түсуге 14-ті ғана жіберілді. Сарапшылардың айтуынша парламент көтуге саяси қозғалыстардың тек 5-6-ының ғана үміті бар. Ол үшін өңірлерден 0,7%, ал республиканың 7%-ық дауысын алуы шарт. Түстен кейін елдің 20%-ы дауыс берді. Алайда бұл өте төмен көрсеткіш. Партиялардың қайсының көп дауыс жинаған туралы алдын ала мәліметтер бүгін түнде белгілі болады. Ресми нәтижені ертең орталық сайлау комиссиясы жариялайтын болады. Асқарбек Қазанға, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, 24 кезет, Бішкек, Қырғызстан.